Сбер платформасына қатысты дауға нүкте қойылды. Бұған дейін азаматтардың барлық дерек қоры сақталған отандық ЕГОВ жүйесі ресейлік платформаға көшетін айтылған еді. Бірақ геосаяси ахуалға байланысты шешім өзгерді. Мәселенің мән-жайы анығында айдарында. Бүгінде ЕГОВ электронды үкімет порталын білмейтін адам жоқ шығар. Мемлекеттік қызмет түрлерін үйде отырбақ алуға мүмкіндік беретін жүйе уақыт өте өз тиімділігін дәлелдеді. Бұған ешкім шүбә келтіре қоймас. Алайда былтыр салаға жауапты министр Бағдат Мусин жүйені біріктіру керектігін алға тартты. Ресейлік Сбердің гостех платформасына көшкен тиімді деді. Бұған білікті отандық IT мамандар мен қоғам белсенділері қарсы шықты. Бірақ соған қарамастан көрші мемлекетпен тиісті келісім жасалды. Сол кездегі үкімет басшысымен Сбер корпорациясы тиісті құжатқа қол қойды. Тіпті ол үшін еліміз 500 миллион доллар қарыздануға да келісті. Алайда мөр басылып бекітілген уағдаластық іске аспайтын болды. Ескірді делінген ЕГОВ порталы бұрынғысынша жұмыс істеп тұр. Бүгін осы жөнінде айтамыз, эфирде анығында армысыздар. Құжатқа сәйкес өзге елдің цифрлық жүйесіне біз осы жылдың наурыз айына дейін көшуіміз керек еді. Бірақ геосаяси ахуалға байланысты арадағы келісім іске аспады. Бір қызығы, Біріккен ұлттар ұйымының рейтингі бойынша біздің елдің электронды үкіметі 29, ресейдікі 36 орында тұр. Демек, өзімізден ілгері тұрған мемлекеттерден емес, артта қалған елдің тәжірибесін енгізбек болдық. Бұған кезінде IT саласы мамандары шырылдап өз уәжін білдірді. Алайда құлақ асқан ешкім болмады. Әлемдегі бар озық тәжірибені іріктеп жақсысын ғана пайдалану керек. Былтыр Сбер туралы әңгіме болғанда біз бірнеше рет осыны айттық. Неге сіздер Сберден аласыздар? Оны Ресей үкіметі де енгізген жоқ әлі. Оны емес, мына Оңтүстік Корея, Эстонияның тәжірибесін енгізу керек. Өйткені бұлар шын мәнінде арзан болып шығады. Екіншіден, іс жүзінде дәлелденген елдер. Әлгінде Біріккен ұлттар ұйымының рейтингісі жөнінде айттық қой. Тиісті зерттеудің нәтижесі әр екі жылда бір рет жарияланады. Биылғы рейтинг әлі шықпады. 2018 жылы еліміз электронды үкіметтің даму көрсеткісі бойынша 36 орыннан көрінді. Ал араға екі жыл салып бірден 7 сатыға ілгерледік. Ал осы ЕГОВ жүйесін отандық мамандар жасады. Әрине, біз бұған қыруар қаражат жұмсадық, бірақ азаматтардың уақытын үнемдеп қағаз бастылықты азайттық. Енді жаңа үкімет осыны естіді ме, әйтеуір отандық IT мамандардың талап тілегі орындалды. Қазіргі геосаяси ахуалға байланысты өзіміздің басқа да тәжірибелерді қарап, өз күшімізбен жасайтын болдық. Бұл іске ұлттық ақпараттық технологиялар акционерлік қоғамы атсалысып, қазақстандық IT компанияларды тартады. Қазір техникалық және экономикалық сараптама жасалуда. Отандық жүйеге 2-3 жылда көшеміз. Жыл соңына дейін бірінші сервистер шыға бастайды. Сбермен арадағы келісімнің бұзылуы бірінші кезекте отандық IT мамандары үшін тиімді. Олар тапсырыс алады, әрі үкіметке де пайдасы бар. Өйткені Сбер жүйесіне кететін 500 миллион доллар шығынды айтпағанда, оны техникалық қолдау үшін жыл сайын тағы 60 миллион доллар қажет екен. Бұл аздай лицензияға төлеу керек. Ал отандық өнімге рұқсат алудың қажеті жоқ. Әрі кететін шығын бұдан анағұрлым аз болуы мүмкін. Сбермен келісімнің бұзылуын дұрыс деп есептейміз. Өйткені кезінде Сбермен келісім шартқа біз қарсы болдық. Ресейде біздің ЕГОВ платформасында жүйе жоқ. Біздің жүйені 6000-дай бағдарламашы 4 жылда жасады. Әрі бұл жүйе аса көп шығынды қажет етпейді. Әрине, оны ұстап тұру үшін едәуір қаражат жұмсаймыз, бірақ лицензия қажет емес. Сондықтан Қазақстан үкіметі мен отандық мамандарға да тиімді. Отандық жүйеге қанша қаражат жұмсалары әзірге белгісіз. Анығы жыл аяғына қарай алғашқы нәтижесін көре бастаймыз. Бастысы, бұл шешім еліміз цифрлық отар елге айналады деген күмәнді сейілтті. Бүгінге осы әділ сөйлеп анығын айтайық.